Армысыздар ағайын, Алау телеарнасында жаңалықтар топтамасы студияда Мадина Бултаева. Қостанайда жоғалған 5 жасар қызды іздеу жұмыстары жүріп жатыр. Бала 7 тамыз күні таңертең Жамбыл ауылындағы үйден шығып кеткен. Бірнеше сағаттан кейін оны ауылдастары көрген. Бірақ қыздың одан ары қайда кеткендігі туралы ештеңе белгісіз. Іздеу жұмыстарына арнайы қызмет мамандарымен бірге көптеген еріктілер де тартылған. Жалпы Жамбыл ауылының маңында 500-ден астам адам еңбек етеді. Бақылайтын дрондар тікұшақтарды ауаға көтерілді. Толығырақ төменде баяндалады. Жамбыл ауылының 5 жасар тұрғыны Мадина Ерланқызының жоғалып кеткені 7 тамыз күні түстен кейін белгілі болды. 18 және 13 жастағы үлкен әпкелерінің бақылауында болған ол таңертең ерте үйден шығып кеткен. Кейбір мәліметтер бойынша қыз бала терезе арқылы көшеге шығып белгісіз бағытқа кетіп қалған. Апалы сіңлілер оның жоғалғанын оянғанда ғана байқаған. Бұл туралы қыздың анасы полицияға хабарлаған. Сол күні қызды жексенбі күні таңғы сағат 9 шамасында көргендерін растаған куәгерлер де болды. Олардың бірі тіпті оның ойын алаңында ойнап жатқанын видеоға түсіріп алған. Бірақ кейін ол белгісіз бағытқа қашып кеткен. Полиция департаменті хабарламаны алғаннан кейін бірден жедел іздестіру шараларына кешені басталғанын хабарлады. Дабыл бойынша Қостанай полиция басқармасының жеке құрамы көтерілді. Іздеу жұмыстарына еріктілер де қосылды. Іздеу түнде де тоқтамай 8 тамыз күні таңертең жалғасты. Іздестіру шараларына 500-ден астам полиция қызметкерлері, төтенше жағдайлар қызметкерлері, еріктілер мен жергілікті тұрғындар жұмылдырылғанын хабарланды. Сондай жергілікті атқарушы органдар іздестіруге шараларын белсенді түрде көмек көрсетуде. Олар 8 автокөлік 60 адам бөлді. Жалпы іздестіру шараларына 4 дрон мен 4 арнайы техника жұмылдырылды. Куәгерлердің айтуынша іздеуге тікұшақтар да жұмылдырылған. Олардың пікірінше бір көлікті республикалық төтенше жағдайлар министрлігі бөлген. Ал аймақтағы қыздың анасы мен еріктілермен бірге облыстық полиция департаментінің басшысы Ерлан Омарбеков тексеріп жатыр. Басқарма басшысы Фейсбуктегі парақшасында облыс тұрғындарының біреудің қалыптасқан қиын жағдайына ден қоюына сүйсінген. Іздестіру жұмыстары ауылдың барлық ауылдарын жолдарды, шаруа қожалықтарының аймақтарын, егістіктерді, сайларды қамтығанын хабарлайды. Тобыл өзенінің бойымен патрульдер мен қайықтар үздіксіз жүріп жатыр. Психологиялық ерекшеліктері бар балалармен жұмыс істейтін психологтар да ізденіс әрекеттеріне қатысады. Қыздың аутизм спектрінің бұзылуы бар екені айтылды. Сондықтан ол өзін қарапайым бала сияқты ұстай алмайды. Бейтаныс танымайтын адамдардан жасырына алады. Күрделі іздестіру жолында ойлы қырлы жер, көптеген жыралар мен ойыстар көп. Полиция департаменті іздеу нәтижелері туралы халықты хабардар етуге уәде беріп отыр. Абай мен Баймағамбетов көшелерінде көлік қозғалысын бір жақты етіп, Тобыл мен Қостанай қалаларын қосатын тағы бір көпір салуды полицейлер ұсынып отыр. Бұл олардың ойынша енді көлік ағынына төтеп бере алмайтын күре жолдарды босатуға көмектеседі. Сондай қосымша учаскелер бір жаңа бағдаршамдар орнату облыс орталығының ең көп жүретін көшелеріне қосымша 2 арнайы жолақ салу жоспарланды. Қандай ұсыныстар жұмысқа қабылданып, қайсы кейінге қалдырылғанын төменнен біле аласыздар. Жыл сайын артып келе жатқан көлік саны қаладағы жол магистральдарымен қозғалысты қиындатады. Көшелердің кептелісі мен жол көлік оқиғаларының көбеюіне еріксіз әкелді. Бұл мәселені шешу үшін қостанайлық полицейлер бірқатар шараларды ұсынып отыр. Мысалы, Назарбаев, Бородин және Қайырбеков тәуелсіздік көшелерінің қиылысында бағдаршам объектілерін оңға бұрылу үшін қосымша учаскелермен жабдықтау, ал Мәуленов пен Досжанов қиылысында мүлдем қосымша арнайы жолақ салу көзделген. Сізбен толық келісемін. Күрделі қыс қиын, әрқашан кептеліс бар, жасау керек. Бұл жерде әлде қарау керек. Жалғыз нәрсе бұл жеке меншіктегі аймақ. Осы оған кіру кірмеу қарастырылады. Егер біз кіретін болсақ, келіссөздер жүргізіліп, сатып алу қажет немесе тағы басқалар. Жалпы өте дұрыс, кез келген уақытта Досжановқа келсеңіз, ол арқылы Карбышевқа бару әрқашан кедергілі. Өйткені бізде қалаға бір ғана кіре беріс бар. Қала әкімі полицияның тағы бір ұсынысында мақұлдады. Баймағамбетовтен оңға жауынгер, интернационалистерге жақын жауынгер, интернационалистерден Абайға дейін арнайы жолақ салу, көлік ағынын арттыру мәселесін шешудің басқа да нұсқалары болды. Мәселен, Баймағамбетов пен Абай көшелерін бір жақты ету. Бұл идея мақұлданбады. Сондай-ақ қосымша көпір салу. Екінші нүкте Тобыл мен Қостанай арасындағы көпір бұл қалаға емес облысқа қатысты екені анық, бірақ бұл әлі де ерте деп ойлаймын. Біз облыс дәлелдерге айтсақ, Корей көпірін жөнедік. Бізде орталық көпір, кіжігі көпірлері бар, және олар өз жүктемені азайтып отыр. Речная көшесін Ғашы көшетімен сондай Амангелді тұрғынын алабын қосу идеясі әкімге келешегі зор болып көрінді. Бұл қаланың орталық тас жолдарының бірі Абай даңғылын айтарлықтай жеңілдетеді. Қазірдің өзіне жұмыс процесіне тағы бір жоба тұр. Біз бүгін барлық рұқсаттарды алдық. Береке мен әуежай арасында жол. Біз оларды темір жол арқылы қосуымыз керек. Бүгін конкурстық процедуралар басталды. Біз менің ойымша жыл соңына дейін, алдағы жыл басына дейін Назарбаев көшесіндегі жүктемені азайтып, әуежай арқылы жол қозғалысына мүмкіндік беретін мемлекеттік сараптамадан оң нәтиже берген жобалық сметалық құжаттаманы алуымыз керек. Енгізілген және мақұлданған ұсыныстарға сәйкес жұмыста ірі шығындарды қажет етпейтін және бюджеттің ірі қаржылық шығындарын талап ететін жұмыстарға бөлуге мүмкіндік беретін жол картасы жасалды. Сондай нақты қай салада өзгерістер болатыны да белгілі болды.
Қазақстан халқы қажетті дәрі-дәрмектерді әкелудің жаңа жолдарын тапты. Бұған дейін бізге Украиналық зауыттардан әкелінетін СК фармация өкілдерінің айтуынша, енді еліміз Еуропадан Түркия мен Кавказ арқылы дәрі-дәрмектің 16 түрі әкелінетін болады. Бұл шаралар қазақстандықтарды жақын арада қажетті дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Соңғы айларда Қазақстанда әдетте Украина мен Ресей Федерациясынан келетін кейбір дәрі-дәрмектердің тапшылығы байқалды. Елімізде дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етумен байланысты СК фармацияда атап өткенде, жеткізілімдегі үзіліс қазірдің өзінде тоқтап қалған. Қазір бірқатар дәрілер бізге бұл елдер арқылы емес, Кавказ, Түркия арқылы келеді. Уақиғалар болған кезде біз келісім шарттарды бұзып 19 тауар сатып алуды ауыстырдық. Логистика басынан бері өзгерді. Дәрілер Еуропадан келеді. Олар тасымалдауға Қазақстандық нөмірлік көліктерін таппайынша күтуге тура келеді. Себебі Ресей және Беларусь нөмірлік көліктермен мұны істей алмаймыз. Тек қазақстандықтар ғана жатсай алады. Аз ертелген дертке шалдыққан балаларға арналған дәрі-дәрмекке келсе, Қазақстан халқына қорын өкілдері СК фармация қажетті дәрі-дәрмектерді сатып алуға кедергі жасап жатқан айтты. СК фармация компаниясының қызметкерлері спинраза препараты жақын арада тегін дәрілер тізіміне енетінін, оны жеткізуде еш қиындық болмайтынын атап өтті. Қазір қиыншылықтар бар, өйткені оны жеткізудің логистикалық жолдары бұзылған. Компанияның өзі де күмән тудырды. Бұл препарат кем дегенде 4 рет қайта сатып алынған. Ол бүкіл логистикалық тасымалдаудың сапасына, температураға кепілді. Екіншіден бұл препарат тікелей жылын каналына енгізіледі. Яғни сапа мен қауіпсіздікте сәйкестіктер болса, өте жоғары тәуекелдіктер бар деген сөз. СК фармация айтқан тағы бір маңызды мәселе, олар дәрі-дәрмек сатып алу схемасын қайта қарастыра алды. Енді келер жылға арналған дәрі-дәрмектер биылдан бастап сатып алынады. Осылайша 2023 жылға дейін сатып алынған дәрі-дәрмек елімізге биыл желтоқсанда түсе бастайды. Қаланың 20 мектебінде ағымдағы жөндеу жұмыстары толық көлемде аяқталды. Тағы екеуінде олар тамыз айының ортасында аяқталады. Бірақ нөмір 13 мектептің күрделі жөндеу жұмыстары жалғасуда. Оның оқушылары басқа мектептерге барады. Білім бөлімі балаларды көлікпен қамтамасыз етеді. Өңірге оқушылар қашан әкелінеді? Балабақшалар мен мектептерге қауіпсіздік қамтамасыз етілген бе? Білім беру ұйымдарының жаңа оқу жылына дайындығы қандай екенін төменде баяндаймыз. Оқу жылы 3 аптадан кейін басталады, сондықтан білім беру ұйымдарының оған дайындығы мәселесі басты назарда. Өткен жылмен салыстырғанда биыл 1,5 мың балаға көп бала партасына отырады. Бұл жекелеген мектептерде кептеліс туғызды. Мәселен, юбилейный шағын аудандағы нөмір 27 мектеп толған. Мектеп жасына дейінгі балалар көбірек, дегенмен кезекте тұрғандар саны қысқарды. Кейбір аудандарда балабақшаларда мүлдем бос орындар бар. Бұл мысалы КСК, Әскери қалашық, Наурыз аудандарында. Дегенмен басқа да аудандар негізінен жаңа салған үй тұрғындары бақшаларда орын жетіспеушілігінен зардап шегуде. Қаланың жаңа шағын аудандарына балаларды білім беру ұйымдарымен орналастыруға сұраныс артты. Сонымен қазіргі уақытта Индиго жүйесі бойынша аэропорт және юбилейный деген екі шағын ауданда ғана 745 бала кезекте тұр. Әуежайда 350, юбилейнийде 395 бала тұр. Тағы 900 бала қаланың басқа жерлеріне орналасқан мектепке дейінгі ұйымдарға баруға мәжбүр. Бұл мәселені шешу үшін аэропорт және юбилейный шағын аудандарында әрқайсысы 280 орындық екі жаңа балабақша салу жоспарлануда. Ал мектептердің кептелісін Береке мен Қона шағын аудандарына салу арқылы шешу керек. Біреулер мектеп салып жатса, енді біреулер жөндеу жұмыстарын жүргізуде. Мәселен, биыл 23 білім беру ұйымына ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілді. Оның 20-сына жұмыс толығымен аяқталса, тағы 2-15 тамызға дейін аяқталады деп күтілуде. Ал нөмір 19 мектепте жөндеу жұмыстары қазан айының соңына дейін жалғасады. Бірақ бұл оқу процесіне әсер етпейді, үлкен тек автотұрақ салынып аяқталады. Сондай-ақ, биылғы жылы нөмір 13 негізгі мектепте күрделі жөндеу жүргізілуде. Қаржыландыру көлемі 500 миллион теңгеден астам. Мердігер Шымкент қаласының градсұры сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. 2022 жылы 1 тамыздағы жағдай бойынша жөндеу жұмыстары аясында жалпы жұмыстың 44% орындалған. Жөндеу мерзімі 5,5 ай. Күрделі жөндеу кезеңі Узкокалиевная көшесі 14 мекенжайы бойынша нөмір 25 негізгі мектепте оқу процесі жалғасады. Ол үшін балалар 4 автобуспен тасымалданады. Оған бюджеттен ақша бөлінді. Білім бөлімі басшысы оқулықтардың облысқа қашан келетінін де айтты. Бұл 20 тамызға дейін болады. Оларды жеткізуге 13 республикалық баспамен 270 миллион теңге келісімшарт жасалған. Білім беру ұйымдарының қауіпсіздігі де бақылауда. Айтпақшы, қалада олардың барлығы бейнебақылау жүйесімен, дүрбелең түймелерімен және дауыстық дабыл жүйесімен жабдықталған. Жол көлік оқиғаларының алдын алуға қатысты тағы бір мәселе бойынша жергілікті биліктен көмек сұралған. Қаланың 10 мектебінің жанына қосымша жол белгілерін орнату өткізілген. Бұл мәселе бақылауға алынған. Қостанай облысы Тобыл қаласында көшелер мен әлеуметтік нысандар бейнекамералардың көмегімен бақылауға алынды. Жақында 16 облыс орталығында орнатылды. Олардың кейбіреулері толық жұмыс істеп тұрса, басқалары әлі де тестілік режимде. Шенеуніктердің айтуынша, камералар негізінен мектептер, балабақшалар маңында және жолдардың көп жүретін бөліктеріне орналастырылған.
Қостанай аудан тобы қаласына соңғы аптада көше камераларын орнату жұмыстары жүріп жатыр. Жергілікті әкімдікте атап өткендей, бұл жоба пилоттық жоба болып табылады. Егер бәрі ойдағыдай болса, жұмыс келесі жылда жалғасады. Жобаның басты мақсаты әрине азаматтардың қауіпсіздігі. Сондықтан камералар мысалы қаланың ең көп жүретін жол учаскелеріне орнатылған. Қаланың жол көлік оқиғалары жиі болатын барлық көше қиылыстарында орнатылған октябрьдің 40 жылдығы, тәуелсіздік, Ленин тәуелсіздік, 1 мамыр октябрьдің 40 жылдығы, Қалабаев тәуелсіздік көшелерінде дейді тобыл қаласы әкімінің орынбасары Захар Комаров. Сондай-ақ барлық мектептер мен балабақшалардың жаңа ауылшаруашылық колледж мен аудандық аурухана маңына бейне камералар орнатылды. Жалпы 16 дана. Қалалық әкімдікте атап өтілгендей, олардан түсірілген видео бірден 2 нүктеге полиция бөліміне және 109 қызметтің бақылау орталығына түседі. Қажет болған жағдайда және рұқсат етілген жағдайда адамдар оның жазбасын ала алады. Өйткені бұл жүргізіледі және белгілі бір уақыт бойы сақталады. Камералардың функционалдығы сонша оларды көлденең джойстикпен 360 градустық жиектігінен 90 градусқа басқаруға болады. Бәрі аяқталғаннан кейін ол полиция бөлімшесі мен 109 диспетчерлік пункте жинақталады. Жаңашылдықтың құны аз шенеуніктер шамамен 9 миллион теңге дейді. Тобыл әкімдігінде атап өткен жылы қалада көше бейне камераларын орнату қолға алынғанымен тек балалар алаңдарына ғана орнатылған. Содан кейін олардың 21-і орнатылды. Рас, олардың техникалық сипаттамалары жаңалар сияқты жоғары емес. Бұл бейне камералардың жұмысы шенеуніктердің айтуынша полицияның жұмысына бірнеше рет көмектесіп, қаладағы ойын алаңдарының сақталуында әсер еткен. Осымен хабарымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау, саламатта болыңыздар.